Ногай районының Иркин Халық ауыл орта мектебінде яңы шыққан Ногайша орыша сөздіктің презентациясы болды. 30 жылдан артық заманның ішінде етілген қылық өзінің оңысын бүгін беріп тұр. Яңы шыққан Ногайша орыша сөздік салай бізім халқымызға икон сауға ем бейік өктемлік болады. Сосы іске өздерінің номай үлістерін қосқан әдемлердің бүгін Еркін Халықта оқытушылардың алдында сөйліп, бұ әрекет қалай бажалғаны ақында хабарладылар. Ең басты пиыланларға құтлау сөздерін Ногай районының администрация басшысы Инвер Керейдов айтты. На күнді келді, алла шүкір, книгамыз, кітапымыз шықты. Бек икон сауыл айтқым келеді бізім әлемлерге, Наспан Хустинанаға, бізім Нашколда оқыған, Нашколды босап кетіп, и бүгінде икон ерде қолға өтеді. Бек көп есберген на бұн шыққан книгамызға, кітапымызға. Бізім ісімізде Булгарова Мариям Амирбиевна. Ода бек көп қолға өткен книга, кітапты бір-бірлеп, қарап, нетіп, айтатаным, на кітап шыққан. Бұн оқып ертен мұты оқпысты. На кітапты біз оқиық, біз, бізім балларымыз оқиық. Бізім балларымыздың баллары қарияқ. Мында Валерий Сипевич қайырды болса да айтатан, тіліміз өйтіліп барятыр, тіліміз өйтіліп барятыр. Міне сөйледе көресіз, бір ару етіп, Ногайша бізім бүгінгі немізді бардырамыз, қуанысымызды бүгінгі бардырамыз. И қайды ару таза бізім тіл. Ару сөзлер бар. Икон сауыл айтқым келеді Сапият Алина Кукаеваға да. Көзлерін, Ногайтқандай көзін тесіп, бір-бірлеп қосып, нетіп, ескі сөзлерді, яңы сөзлерді бұғын бізге ярасын деп язғандар. На кітап біз біліп, на сөзлік, сөзлік деп айтақ, көп-көп ел ятып тұратан еді. Ақыртын жиып, сөздерді жиып, 35 мың сөз бар мында, 35 мың сөз бар. Бүгінгі күнде бізім ағайымыз, ақсақалымыз Валерий Сипевич Казаков өзі айтқан, мен кітапты шығарман деп. Қайтсем де шығарман деп айтқан, бүгінгі күнде көресіз барып, именно Ногай ел Москва қалаға барып, участвовать етіп, икон грант алған. Сол грантты айтқан, ол грантты Валерий Сипевич яняққа шашпа ойлақ еді. Айтқан, мен мұрадым бар, на Ногайша сөздікті шығарайым деп. И бүгінгі күнде саулай Ногай мілетті Қарашай Шеркесте болсын, Дагестанда болсын, Чечняда болсын, Старопольский крайда болсын, бізде салымызда Турцияда болсын, Оренгойда болсын, бізде икон байрам. Сау болыңыз бізді сосы ерге шақырып, ортаға салып, олтыртып, сый беріп тұрғаныңызға. Сонымен сіз бізім Ногай маданиятына, бізім Ногай ілмісіне сый беріп тұрсыз деп санаймыз. Әлбетте бек ару, қуанышлы зат болды мүретіміздің яшауында, сөйлегешейде инанмай тұрымыз әліде, көптен бері сақланған, көптен бері күсеп тұрған со икон, бізім барымызге де бек кереклі кітап дүния көріп тұры. Ногайша, орысша сөзлік. Айтып озды Инвер Рамазановичте, тыныш болмады о кітапты шығару бізге. Оны түзу де қиын болмады, шығару оннан да қиын болып тұрды. Тек оларды затлардың бәрі де етілді, ең бізім қолымызда сосы кітап, енді ең манелі кітапларының бірісі болып құлланмаға берілді деп соға сүйінеміз. Кітап Ресейдің, Россиядың, Ногайша Ресейдің, Әлмілер Академиясының тіл білімі институтының грифімен шықты. Ол икон сый. Тіл білімі институт языкознания Российской академии наук орысша бүшірей. Кітап шықты бізім Қарашай Шеркеш гуманитарлық тергеулер институтының грифімен. Баспаланған ері Меску, Москва. Ногайша Меску. Баспаланған ері бізім өкіметтің, Ресейдің ең бас ілмі кітап баспаханасы.
главное издательство научной литературы России. Оның аты «Наука, восточная литература». Сол затларды еткеніміздің манесі, тап солай болсын деп, күш салғанымыздың манесі, бізім сөзліктің абырайы икон болсын дедік. Ноғайдың сөзінің, енесе сөз байлығыны кірген кітаптың абырайы болып, сол кітап бар ерлерге де етсін деп еттік. Не десең, ол ерлерде шыққан кітаплар енде сыйлы ілмі орталықларына етеді, енде сыйлы кітапханаларға етеді, бізім құралда, ем тыс құралыларда да. Соу көре, соу затқа күш салып, болдырдық. Айтылды бұлайда, ол сөзліктің кекірген сөзлердің саны 35 мың, таралымы, таралым дейін тираж, ноғайша, таралымы 2 мың. Аз әлбетте бізге ол тираж 2 мың бегаз, Ресейдің ноғайлары 103 мың болынан себеп, 2 мың бізге бек аз. Кенеде шүкір дейміз, со 2 мыңдың да шыққанына, соға көремене Валерий Сеперичті күш салады. Со кітап біріншілей керек ерлерге етсін деп. Ол кітап амалсыз керек болып тұрған ерлер, о ілмі орталықлары, ол тюркология орталықлары. Не десең, бізім үкіметте, бізім құралда, Татарстанда, Қазанда, Татарстанда, Қазанда, Башқұртостанда, Уфада ілмі орталықлар бар тюркологиядың. Астарханға, міне былайдағы Дағыстанға, ене сол ерлерге біз оны еткермей керек біз. Оннан басқа болып, тыс құралларға да еткермей керек біз. Тыс құралларда Қазақстанда, міне көп университетлерінде Қазақстанның, міне бүгінгі күнде ноғай тілі, әдебиеті, бөтенде фольклорына бағыслап, көплеген ілмілік құлықлар жазыладылар. Біз ене сол затқа бек қуанышлымыз. Неге десең, ноғай тілі бұй үрде көп оқылмаға амал табалмаса да үкінішко. Ене сол тыс құралыларда, міне мен яңғылардан Қазақстанда бір ай университетте лекция оқып келдім. Қазақстанда Атырау университетінде Досмұхамбетов атлы Казахско-Ногайская историко-культурная общность деп, біз ноғай фольклорды тыңлағымыз келеді. Келіп соны бізге оқыңыз деп университеттің ректоры шақырды. Сөйтіпте көп ерлерге шақырады бізді. Неге десең, ноғай тілі, енесе түрік мүлетлердің тарихының, олардың маданиятының негізінде болғанын олар бәрі де көрділер. Совет заманда ол затты көп қазып, ізлеп таппаға амал болмайтан еді. Ендігі міне бүгінгі күнде сол амал ашылған, әлімлері, ене сол түрк мүлетлерінің әлімлері, тамырларын тереңге кетіп, ізлегілері келеді, ізлеген заманда сонда ноғайды табадылар. Кітаплардың кітабы шығып тұры, сөздікке сөйтіп айтылады. Неге десең, ол кітаптың ішінде ноғайдың сөз байлығы, сөз қарзынасы, ноғайдың яшауы онда, о сөзлікте. Мен ең басында әлбетте айтпаға керекпен, көп еллар құлық етілді институтта, сол сөзлікті тізбеге деп, көп еллар Софья Абдулхамидовна Джанибекова құлық етті бізбен бірге. Оннан соң Софья Абдулхамидовнадан соң біз қолға алдық Софья Алиевнамен бірге. Енді бүгінгі күнде сөздігіміз шығып тұры. Сол сөздікті оқыған заманда Москвада институт языка знания деп насыпқан айтты. Тіл білімі, тіл ілмісі институтының құлықшысы, дүнияға белгілі тюрколог Кенезбай Мұсаевич Мұсаев. Ол бас редакторы бізім сөздіктің. Әрбір халықта да баспадан кітап шықса, бөтенде ілмі кітап шықса, ол икон, ярқын, байрам. Еміне мұна күнлерде, сөз ноғайша орысша сөздік баспадан шыққан деген күнлерде, міне халықтың көңілі көтеріліп, өктемі өсіп, көтесті бір икон егелік болғандай сонды сезімлер болды қалқарасында.
Эм, мен сізге сағынамын, со бізім Ноғайша орысша сөзлігіміз пайдалы болсын. Тіліміздің байлығы сақлануына, құлануына, өрленуіне икон себеп етсін. Бізім халқымыздың орта өмірлерде икон үкіметі болған. Ол Евразияның кең далаларын билеп яшаған. Ама соңында шашылды, төгілді, бес кесекке бөлінді. Ама қайды қиын әлерде де бізім халқымыз тілін ойымаған. Мүллет өкіметін ойымаған. Халқымыз күшлі. Сонан себеп со күшін, күшін қаруын еркілігін енді көп еллар ойымас деп сенеміз. Бұл мынадай әлімлер, оқытушылар, Ноғайдың тілін сүйгендер, Ноғайдың тілін қайрайтағандар, Ноғайдың тілін балаларына, балаларының балаларына, қайдан білейім, басқа милләтлерге де Ноғайдың тілін ярасығын, тереңлігін аңлататан адамдар ілған деп, олайда отырған жерімізде мені қуанышпысымыз. Қойнымызға сыймай отырамыз бұны сондай арызат болғаннан. Мен Низад айтайым, бәлем айтылды өзді, әлімдер өздері айтылар, қайтып қиланғандарын. Со қиланған әлімдерге бек мүсіреуліміз, солай халқымыз бек мүсіреулі. Бөтен де бек мүсіреулі мен боламын. Оларға тел ашқан сайын, орысша айтсаңыз, звонит еткен сайын деп, телефон мінеткен сайын. Дауазларын аңлаймын, қалтырайды дауазлары, не десең, анда бізде сондай грантта сондай не бар? Ариана не ана шығып болмайды. Шатларда бар. Оның қырларда бар, қырларда бар. Құлықтың да шеті де, қиыры да жоқ. Соны не десең, словар деген сондай зат. Ол мына ана өтпек пісірген мая мына аштық болып, өтпекті көтеріп барады. Ол қай жерде тоқтай белгісіз. Соны себебі сөз мына енді иконаны білімді, икон бегана орыстардың басқа словарлар түзетін түзушілердің үйле тұрса да мынадай сөз естім деп айтадылар бар. Словарды түзетін әлімлер, олар еңді халықтың еңді сыйлы әлімлер деп сайлады. Дегенсің сөз, Ноғайда өз бар. Сөз дейді, тас бұзар дейді. Тас бұзбаса бас бұзар дейді. Сонан себепті бізім сөзіміз, біз қайда өзім өмір деп қарасақ, біз Ноғайлар бек мына орысша айтсаң, бек скромный халықпыз біз. Өзіміз өзімізді ялап, өзіміз өзімізді сылап, ішімізден қой соны мақтанған деп көрмек, шіңене болмайық деп. Ноғайда шіңене деген, біле орысы дейді деген, сыйған. Шіңене деген сыйғанларға айтқанар, сыйған. Ол сыйғанларға Алла дейді, дін берге жоқ дейді. Ол мұсылман да ту, христиан да ту, не да ту. Ол дінсіз, ол шіңене деген сондай не. Сөйлемей болады, Ноғайша сөйлемей болады, орысша сөйлемей болады, романша түрлі-түрлі не де сөйлемей болады. Тек шіңенелер олағызды. Бүгін өзін әр Ноғай, Ноғаймын деп санаған әдемге икон байрам. Неге десе көптен бері сақлап тұрған Ноғайша орысша сөзлігіміз туды. Қайырлы сәтке сөзі кітап икон табыныш. Әлбетте бізді де мектепте әдебиетті емтілді берген оқытушыларға, үргізген оқытушыларға. Ноғай районының әдебиет емтілін үргізген оқытушыларының атымын сізге әлімлер, икон разылығымызды білдіреміз, мүсіреуімізді. Еткен ісіңіз алдыңызда басымызды иеміз. Ем, сосы сіздің иған қарызыңызды төкпей, шашпай, әр балаға еткерімізді ойланамыз. 30 жылдан көп бізім әлімлер айтылар атларында со ілімі терегі икон құлықпан алысқанлар жиып саулай, құры керу Кавказдан ту саулай, Ресейден де саулай сөздерді жиып, адамлардан зілеп, кітаплардан зілеп, бір ерге жиып, оны деп қарасаң, құры кітаптың басту, құры язылған затту, ол бек икон құлық. Бүгін Валерий Сепериште айтып озды, мына кітаптың шығуы бізім ілімі тергеу құлықта әнті бір икон берк ауыт етілді деп сайыма мен. Яңа ауыт етілді. Мен тілегім есене мен со ауыт бек икон құлықтың бірінші ауыты болып та саналмау болақ. Әнті яңы кітап шығияқ, со мына кітаптың шығуы құры бізім балларды оқытпа керек, қартқа да, ясқа да көтересінде керек. Көтіріңізді білесіз, физик, ядерщик, академик Курчатовтан сұраған заманда сіз
столыңызда, кабинетіңізде екі книга, кітап тұрады. Что это за книги? Деп сұраған заманда, это один словарь Ожегова, другой словарь Даля деген. А почему дегенде? Это самые лучшие книги. В них история, в них наука, в них просвещение, в них прогресс деген. 86-й елда педучилищеге түскен заманда бізге оқытушымыз Майя Сафарбиевна Кубанова беретанет мына сөздерді көшіріп беріңіз деп. Манесін аңламасақ та көшіріп беретанек сұраған заманда наузат қетіледі деп сұрасақ, сөздік шығияқ сонаға деп әзірленеді деп айтатыған елдер бізге. Соның үшін мына сөздікті неше бір елден етіліп тұрған сөйлеуші шықпаға амал болған жоқ. Соның үшін Валерий Сипервич, сізге, біздің кандидатларға, докторларға, саулайыңызға да икон мүсеу сау болыңыз, бір икон қолықты түвіне еттіңіз. Түвіне еткен үшін бірінші словар, өзіңіз айтқандай, мына словар бірінші, мынадан соң енді неше біреу шығайық. Соның үшін өзімнің де, халқымнан да, ауылымнан да икон мүсеуімді сізге білдіремін. Дегендерімен алсамын, Ноғайшадан, особенно Ноғайшадан шауып келеділер, сұрайдылар, науын затты деп. Құнда мен де айта алмаймын. Сау болыңыз мына кітапты шығарғаныңызға. Бек керек зат, мына ата-анадан, қартлардан сізге бүгін үлкен разылығымызды білдіріп, үлкен денсаулықты сағынамыз. Ноғайша сөйлеп білген адам, ноғайша терең сөйлеп білген адам. Қай жерге барса да, қай жерге барса да, оны аңлап болады. Не десем, мына баным айттылар, английский, мына русский, мына и мына тюркский дейдір. Тюркский деген сол Ноғайдың ең бір өзегі. Орта Ноғай, мына Ноғай тілді айтпайды ғой. Орта түрк тілі деп Турцияда да саулайдыр әлімде соға кетті. Сонан себебі біз сондай икон едіміз. Сондай икон тілдің, сондай икон тілдің бізде сондай икон тіліміз асабасы болып, бізге деп қараған заманда, бізге деп ойланып тергеп қараған заман. Қайда икон күнә қаламыз біз? Саулай дүнияда. Мынау құрын Ноғайдың несі ту, мынау құрын Ноғайдың байлығы ту. Мынау саулай цивилизацияның байлығы. Дериядай кеңлігі, яныңдай тәтлісі, деңінде қаныңдай кереклігі ақында біздің Ноғай шайырларымыз да өз судраларында айтқанлар. Сөз беріледі оқушыларға. Қалай байсың, туған тілім, анатым, қалай терең, қалай сен бір тұпсызсың, байлығыңды байыр етіп, қымалар, қазынаңның әнті бұны түссін. Дүния көріп сені білім, соқпақ сайылап елға міндім. Ана тілім, Ноғай тілім, мен тірімен сені мінен. Сенсіз болған бір күнімді тен етермен өлімімен. Ана тілім, байлысың яныма, ана сүтпен кірдің менің қаныма. Ауыз ашып сөзлерімді айттырған, дүнияға көзлерімді аштырған. Калем ұслап ақ қағытқа яздырған, түзде ердіп туралыққа шақырған. Сен болмасаң не болар дүния, қайдай болар яшауының мінесі. Ертең сен өлерсің десе, бүгін өлмеге әзірмін. Айташ маған, ана тілім, сен болмасаң мен кіммін. Елғысының соңында Валерий Сипервич Казаков бәрі елған мектеплердің мен бала баулардың басшыларына сөздікті үлестірді.